Күнінің қарсаңында осылай пригородный елді мекеніне осылай спорттық кешеннің ашылуы. Бұл спорттық кешен мемлекеттік мекеме «КазАэронавигация» мекемесінің қалаға деген сыйы. Бұл жерде 10 спорт түрімен шұғылдануға болады, жекпе-жек түрлерімен, яғни каратенің 3 түрі, таэквондо, джиу-джитсу, белбеу күресі, самбо, қазақ күресі, муайтай. Осы мекеннің балалары, яғни бізде тегін түрде спортпен айналысады. Есіл ауданы және осы Нұр-Сұлтан қаласының барлық тұрғындарын ғимараттың ашылғанымен құттықтаймын. Болашақта осы ғимаратқа келіп әртүрлі жарыстар өткізіледі. Соның бәріне қатысып, іс-шараларымыз көп болсын. Тәуелсіздік күні келе жатқан құтты болсын.